тайвань аралындағы тайо юань қаласында химиялық зауыт өртенді апаттан 5 өрт сөндіруші мен екі жұмышысы қаза тапқан жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша 7 өрт сөндіруші от құрсауында қалған жұмышыларды құтқаруға кеткеннен кейін олармен байланыс үзілген кейін екеуін ауыр халде табады қалғандары қираған ғимараттың үйінділері астында қалып мерт болған тағы 5 өрт сөндірушіге зауытта сақталған химиялық заттар шашырап жарақат алды олар ауруханаға жеткізілді тілсіз жаудың тұтануына не себеп болған әзірше белгісіз бұл оқиға бойынша тергеу басталып кетті